Өзгеде тақырыптар жөнінде еліміз бойынша ең нашар жолдар Батыс Қазақстан облысында екен. Бұл туралы бүгін осы өңірге барған премьер-министр Кәрім Мәсімов мәлімдеді. Батыс Қазақстан облысында көлік инфрақұрылымы мен жол құрылысына қатысты бірқатар мәселе бар. Мәселен, өңір автожолдардың сапасы бойынша елімізде соңғы орында тұр. Яғни тасжолдардың 74% әбден тозған. Үкімет басшысының бұл сөзімен облыс әкімі Алтай Көлгенов та келісіп отыр. Өңір басшысы облыс көлеміндегі 5100 шақырым жолдың тек 26% жүруге жарамды дейді. Сондықтан ол үкімет басшысынан 3 жылдық бюджетті бекіту барысында жол жөндеуге қаржы қарастыруды өтінді. Өйткені соңғы 3 жылда облыс бойынша 19 миллиард теңгеге бар болғаны 300 шақырым жол жасалған екен. Ал қазір Орал-Тасқала-Ресей бағытындағы автожолдың құрылысы қарқынды жүріп жатыр, деді Алтай Көлгенов.